Саусағының ұшында қимылдатпай, тосылай деп шу көтерген атыраулықтар түк бітірмей отырған шенеуніктерге өкпелі. Сөздерінше Алмагүл ықшамауданында орналасқан 9 қабатты тұрғын үйлерде 2 айдан бері суық су жоқ. Жұрт 8 жылдан бері құбыр жөнделмеген әбден тозып бітті деп ашулы. Құрғақ уәдеден әбден мезі болғандар атқамінерлер талабымызды тыңдап, мәселемізді шешіп берсін дейді. Бұған жауаптылар не деді? Тараптар тартысын өңірдегі тілші тарқатады. Әкімдер кабинеттен шығып қозғалмайды, ешқандай да. Ешқандай шырпаның басын сындырмайды, бұл жандар қиналмайды. Бұл Сұлтан Бейбарыс көшесінде тұратындардың жанайқайы. Жұрт айдың күннің аманында тіршілік көзінен тарығып отыр. Екі айдан бері бір тамшы су ақпайды деген қараша түк бітірмей отырған әкім қараларға өкпелі. Айтуларынша насос әбден ескіріп тозған. Салдарынан бұқара суды сатып алып ішеді. Ай сайын төлеп жатқан ақшамыз желге ұшты дейді. Вообще су жоқ. Туалет вообще 4-ші этаж, 5-ші этаж, 6-ші этаж туалеттер уже сасып жатыр. Біздер уже қалай күн көрерміз білмей жатырмыз. Суық су жоқ, ал ыстық сумен жуынып отырсыңдар ма? Суды қайдан аламыз? Ыстық суымызды кеше бүйтіп жинап алдық ванныйымызға. Ол болды, бітті. Суға соң туалетте алып, туалетке құйдық. Бітті, енді сатып алып отырмыз. Даже туалетке құюға сатып алып отырмыз. Балаларымызға айтамыз, ойбай, Құттай-Құттайдан құйынды жеткізіңіздер дейміз. Ал бұл не? Қаланың жаңа Қазақстан дейді. Жаңа Қазақстанда судың қақ ортасында тұрып, су жеткіліксіз дейтін бұл сұмдық қой. Қаланың қақ ортасында тұрмыз, бір районда тұрып, су жете алмай тұр десе. Насостың трубасын көрсеңіздер, шіріп жатыр. Біз тек қана талап етеміз. Акимат келіп, бізге насос жасасын. Менде мысалы 6 бала бар. Онды шомылдыра алмаймын да, суды іше алмаймын да, кірді жуа алмаймын. Енді қайда барамыз енді? Акимат сізден сұрап отыр, келіп жасап беріңдер. 9 қабатты тұрғын үйлерде тұратындардың дені көп балалы отбасы, мүмкіндігі шектеулі жандар. Олар үшін суға ақша төлеудің өзі оңай емес дейді көпшілік. Мен мысалы 800-900 теңге төлеймін. Ол тек қана мен жалғыз, тек қана бір екі адам біз. Көп балалы аналар бар, күмсалқа бар. Олар енді 3-4000-5000-ға шейін кетіп бар. Әкімдік табалдырығын тоздырып шаршадық деген жұрт шенеуніктердің сөзіне сенуден қалған. Жаттанды жауаптан жалықтық, сөзден іске көшсін деп отыр. Ал шенеуніктер мәселемен таныспыз, бірақ жаңа су сорғысын орнатып бере алмаймыз деді. Сөйтіп уақытша болса да су тарту жұмыстарын жүргіземіз деп сендірді. Бейбарыс ықшам аудандағы 42-40-38 ықшам аудандарындағы мына салқын су мәселесі бойынша бізде бұл проблема біздің әкімдік деңгейімізде тұр. Бұл мекеме бұл мақсат бойынша біз ашық электронды конкурс жариялаған болатынбыз. Халыққа түсіністікпен қарауын өтінеміз. Себебі бұл жерде ашық электронды конкурстың, себебі ол әр ашық электронды конкурстың 15 жұмыс күні бар, қаралатын өзінің заңдылықтары бар. Халық атқамінерлердің бұл сөзіне де күмәнмен қарайтынын айтты. Бірақ бұл жолы берген уәде орындалмаса, мұңымызды үкіметке дейін жеткіземіз деп тарқасты. Мадина Оқас, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы.